Қазақстан мен Түркияның қорғаныс өнеркәсібі кешені саласындағы байланысы қай деңгейде? Оны одан әрі нығайтуға не кедергі? Екі жақты келісімдер бар ма? Жоспар қандай? Дәл қазір айтамыз. Қазақстанның теңіз шекарасын, акваториясын және қарт Каспийдің бізге тиесілі секторын қорғау әскери теңіз күштері мен шекара қызметіне бағынысты жағалау күзетінің мойнында. Қорғалғанда қайтеді? Кәдімгі матростар әскери кемелермен ашық теңізде жауынгерлік кезекшілік атқарады. Бұл кезекшілік бақандай екі аптаға созылады. Сосын ол эстафетаны келесі кемеге тапсырады. Осылай жалғаса береді. Үздіксіз. Себебі ел аумағына су шекарасы арқылы да жау шабуы мүмкін. Яки теңіз қарақшылары деген болады. Солармен күрес жүргізу керек. Әйтпесе ашық теңіздің астындағы байлық заңсыз қаруланған сұғанақтардың қолында кетуі ықтимал. Міне осыдан қорғайтын теңізшілердің бірден бір техникасы әрі көлігі жауынгерлік кеме екені бесенеден белгілі. Қазір Қазақстан қарулы күштерінің әскери теңіз күштерінде Қазақстан, Сарыарқа, Орал, Маңғыстау атты зымыран артиллериялық кемелері, Жайық дейтін гидрографиялық және Алатау деген мина сүзетін кеме бар. Сондай-ақ былтыр Лашын деп аталатын кішкене кеме қолданысқа берілген болатын. Аталған техникалардың көпшілігі өзіміздің отандық зауыттарда өндірілген. Тек екеуі Ресейден сатып алынды. Батыс Қазақстан облысында орналасқан Зенит зауыты мен гидроаспап ғылыми зерттеу институты әскери теңіз күштері мен шекара қызметінің жағалау күзетін қажетті техникамен толықтай қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар қазіргі таңда Түркия компаниясы мен Каспий теңізінің жағалауында кеме жасайтын және жөндейтін зауыт салу жөнінде келіссөз жүргізіп жатырмыз. Онда алдымен қолданыста бар кемелерді жөндеуден өткіземіз, сосын бәлкім үлкен кеме өндірісі қолға алынады. Енді сөздің төркініне көшейік. Әңгіме басында аты аталып түсі түстелген кемелердің қатарына жуық келешекте нұр деген атқа ие жауынгерлік кеме қосылып қалуы ықтимал. Ықтимал деген сөздің астын сызып тұрып қайталап айта кеткен жөн. Себебі бұл мәселе бойынша Қазақстан мен Түркия арасында бірнеше жылдан бері келіссөздер жүргізіліп келе жатқанымен әзірге нақты шешім жоқ. Оған не кедерге екенін де айта алмаймыз. Десек те, өткен айдың соңында Астанада ұйымдастырылған халықаралық қару-жарақ және әскери техникалық мүлік көрмесіне экспонент ретінде келген түркиялық тарап сенімді сөйлеген. Сөздерінен Қазақстан нарығына деген асқан қызығушылық пен қолға алып басы басталған жобаны қалайда іске асыруға деген ынта-жігер байқалды. Келісімшартқа қол қойылса, қазір-ақ өндіріске кірісуге дайын сияқты. Сонымен бұл қандай компания өзі? Ұсынып отырған жобаларының мән маңызы неде? Кеме жасаушылардың өз аузынан естейікші. Қазақстан үшін 3 жылдар сүрен жұмысымыздың соңы. Біздің кәсіпорын Стамбул қаласында орналасқан. Түркиядағы ірі компаниялардың бірі. Біз Түркияның әскери теңіз күштері үшін осы күнге дейін 16 кеме жасап шығардық. Басқа елдермен де жақсы байланысамыз. Осымен 3 жылдай болып қалды. Қазақстанға арналған бір жобамен айналысып жатырмыз. Қазақстанның әскери теңіз күштерінің тілегі бойынша Каспий теңізінің жағасында кеме жасайтын верф салмақ ойымыз бар. Жоба бойынша біз өзіміздің технологиялық жетістіктерімізді беріп, Қазақстанның инженер мамандарын жұмысқа тартпақ ойымыз бар. Осылайша корвет санатына жататын кемелерді Қазақстанның аумағында өндіруді қолға алмақшымыз. Келіссөз Қазақстанның қорғаныс министрлігімен, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігімен жасалып жатыр. Жақын арада бұл жобаны іске асыра бастаймыз деген үмітіміз бар. Түсінгендеріңіздей, Түркияның аталмыш компаниясы Қазақстан нарығына инвестор болып кіріп, өз тәжірибелері мен технологияларына негізделген кеме жасайтын зауыт салып бермекші. Біздің тарап тек теңіз жағасына жақын аумақтан қажетті жер телімін берсе жеткілікті екен. Қалғанын өзіміз тындырамыз дейді. Бастысы кәсіпорынды тұрғызатын құрылысшылар да, кейін онда жұмыс істейтін инженер мамандар да өзіміздің азаматтар болады. Түркиядан ешкім келмейді. Оның үстіне салынған зауыт тура 10 жылдан кейін Қазақстанның меншігіне басып айылы беріледі. Біздің амажымыз технологи трансфер жасау. Біз бұл кемені Қазақстанға сатайық деп отырған жоқпыз. Біз оны Қазақстанның аумағында Қазақстанмен бірлесе отырып жасап шығаруды жоспарлап отырмыз. Кемеге қажетті құрал-саймандар, керек жабдықтардың барлығы Қазақстандық компаниялардан алынады.
Айта кету керек, сол кеме жасайтын верфтің аумағында кейін азаматтық кемелерді өндіру ісінде қолға алуға болады. Біз сонымен қатар Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне қарасты жағалау күзетімен де тығыз байланыс орнатып жатырмыз. Мына бір жоба соларға арналған. Олар да бұған үлкен қызығушылық танытып отыр. Осылайша бұл зауытта Қазақстанның қарулы күштеріне және ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрамындағы шекара қызметіне соғыс кемелері өндірілмек. Сосын Орталық Азия нарығына шығуға мүмкіндік бар. Әйтпесе азаматтық кеме өндірісімен айналысуға болады. Айталық, неге қазақ жерінде жолаушылар кемесін немесе туристік кішкене кеме жасап шығармасқа? Байманаптар жағынан да теңіз көліктеріне қызығушылық туып, яхтаға тапсырыс түсуі мүмкін. Тіпті болмаса, мұнайшыларға арнайы кеме жасап сатуға болады. Қысқасы, кәсіпорынға жұмыс табылады. 2-3 жауынгерлік кеме өндіріп, қаңырап бос тұрып қалмайды деп сендіреді ықтимал инвесторлар. Олар тіпті біздің қорғаныс өнеркәсібі кешенімізді де зерттеп біліп алған. Сондықтан әңгіме барысында Қазақстандағы өндіруші компаниялардан артықшылықтарын алға тартып отырды. Зенит фабрикасы bildiğiniz gibi 250 tona kadar gemileri yapabiliyor. Менің білетінім, осы күнге дейін Қазақстанның әскери теңіз күштеріне кеме жасап келген Зенит зауыты Каспий теңізінің аумағында орналаспаған. Демек, олардың мүмкіндіктері шектеулі деген сөз. Олар біз сияқты 1000 тонналық кемелер жасай алмайды. Біздің одан артықшылығымыз біз жасайтын корвет кемелерінің су сыйымдылығы көбірек болады. Және біздің кәсіпорын Ақтау қаласында Каспий теңізінің дәл жағасында орналасады. Яғни өндірілген кемені тасымалдаудың қажеттілігі болмайды. Әскери корвет жаңа технологиялармен жан-жақты жарақтандырылады. Онда орналасқан қарудан 200 километр қашықтыққа дейін атыс жүргізуге болады. Ал бортында орналасқан тікұшақ 6 сағатқа дейін ұшып жүруге қауқарлы. Осылайша кеме экипажына алдын ала ақпарат беріп отырады. Жоспарымыз бойынша 10 жыл бойы технологиялық трансфер жүреді де, ол мерзім өткеннен кейін кәсіпорын толығымен Қазақстанның қарамағына өтеді. Сайып келгенде бауырлас екі елдің арасында осындай келіссөздердің болуының өзі қандай да болсын байланыстың барын аңғартса керек. Бағанадан тілге тиек еткен компания мен уағдаластықтың нақты нәтижесі жақын арада шығып қалар, күтейік. Бұл мәселе әрдайым біздің назарда. Сондықтан сіз көзі қарақты көрермен хабарды бізден тосыңыз. Арна сайтына комментарий қалдырыңыз, бейіліңізді білейік. Жә, Түркия мен екі жақты әскери қарым-қатынас төңірегіндегі әңгімені жалғастырайық. Биыл 5-ші рет өткен Кадекс көрмесінде бұл елдің компаниялары жекелеген павильонда экспозиция көрсетті. Дәл Ресей мен Қытай секілді. Естеріңізде болса, олар біздің бағдарламаның өткен бір санына арқау болған еді. Енді Түркияның көрме алаңына тоқталудың реті келіп отыр. Себебі Кадекс өтті кетті бітті дейтін іс-шара емес. Мәселен, ұшу аппараттарын өндіретін мына компанияның өнімдері жұртшылықтың зейінін өзіне аудартты. Кадексте Қазақстан Қазақстанға бірнеше өнім алып келдік. Оның ішіндегі ең маңыздысы Анка деген ұшқышсыз ұшу аппараты. Қазақстанның шұғыл континенталды климатында ұшыруға жарайды. Қазақстан авиациялық индустриясы кәсіпорнымен меморандумға қол қойдық. Болашақта осында біздің өнімдерді жасап шығарып, Орталық Азия елдеріне сатсақ па деген ойымыз бар. Біз инвестиция құямыз. Жоспар бойынша 2019 жылы бірлескен кәсіпорын жұмысын бастайды. Біз мұнда өз техникалық жабдықтарымызды әкелеміз. Ал қазақстандық тарап мамандарды береді. Измирде де осындай көрме өткен болатын. Сонда Қазақстанның қарулы күштері бас штабының бастығы Мұрат Майкеев біздің ұшу аппаратын көріп, қатты қызығушылық танытқан болатын. Түркия павильонында жалпы саны 21 компанияның стенді ұйымдастырылды. Оның ішінде әскери мамандарды даярлауда аса қажетті жаттығу құрылғыларын шығаратын компания да болды. Мұндай симуляторлар әскери бөлімдерден бұрын арнайы кәсіптік оқу орындарына керегірек. Семсов 2006 жылында құрылмыш бір фирма. Біздің компания 2006 жылы құрылған. Осы уақытқа дейін неше түрлі соғыс ойындары мен жаттығу симуляторларын жасап шығардық. Енді Қазақстанның әскері үшін де көптеген жобалар өндіретінімізге сенімдімін. Біз Қазақстанның қолданысында бар технологияларды жан-жақты зерттей келе, қандай технологиялардың қажет екендігін анықтадық. Біздің симуляторлардың арқасында әскердің өзін ғана емес, оларды оқыту жүйесін де жақсартуға болады. Біз кез келген әскери техниканың симуляторын жасаймыз. Әсіресе теңіз көліктері бойынша жаттығу симуляторларына сұраныс көп. Біз тапсырыс берушінің талап тілегіне қарай кез келген симуляторды өзгертіп, жетілдіріп бере аламыз.
Осындай сарындағы уәделерді беру өндірушілердің міндеті. Ал біз, тұтынушы тарап, ондай сөздің бәріне ере бермейтініміз анық. Армиямызға шынымен де қажетті қару-жарақ пен әскери техникалық мүлікке ғана көз салып, көңіл бұрамыз. Және әрине, көрпемізге қарай көсілеміз.